Үздік осық және тиімді технологиялар бұл хабар 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Рауан Мыңбаев. Бүгін көлікпен ұшып, мутанттарды зерттейміз. Жапонияда ұшатын көлік құрастырылды. Жоба авторлары тіпті көпшіліктің алдында онымен ұшып көрген жаңа көлік құралын бірге тамашалайық. Бұл әуел-сәуелден электронды құрылғы құрастырумен айналысатын NEC Corporation компаниясының өнімі. Ұшатын көліктің 4 пропеллері және дөңғалақтары бар. Бұл сынақ кезінде 1 минуттай ұшып тұрды. Тұрынғы ұқсаған аппарат мотор екшедай ғана. NEC Corporation өкілдердің айтуынша, ұшатын көлікті адамның қатысынсыз тауар жеткізу қызметінде қолдануға болатын еді. Жапон үкіметі көлікті 2023 жылға қарай көптеп шығарып тұтынушыларға ұсынбақ. Алдымен жүк тасымалдау көзделген. Кейін 2030 жылдан бастап жолаушылар тасымалдау көліктері қолданысқа енгізіле бастайды. Мутанттар тәжірибесі жалғасады. Жапония ғалымдары адам мен жануардың гибридті ұрықтарына қатысты зерттеу жұмыстарын қайта қолға алды. Бұндай зерттеулерге тыйым салынған, ендеше бұл жолда кезекті дау-дамайдың туындайтын түрі бар. Nature журналындағы ақпарға сәйкес, Жапония ғылым министрлігінің сарапшылары Токио университеті ғалымдарының ұсынысын қолдаған. Мұнда адамның бағаналық жасушасын тышқан, егеуқұйрық және шошқаның эмбрионына енгізу жөнінде айтылады. Бас зерттеуші Хирамицу Накаучидің айтуынша, осы тәжірибе арқылы олар жануардың бойында адам органын өсіруді көздейді. Кейін осы органдарды ем-дом кезінде қолданып, трансплантация жасайтын еді. Биыл наурыз айында осы текте зерттеу жұмыстарына тыйым салынғаннан бері ғалымдар осындай ұсыныспен алғаш шығып отыр. Және адам жасушалары арқылы жануардың эмбрионын өзгерту тәжірибесі қолдау тапты. Токио университеті зерттеушілерінің айтуынша, олар тышқан эмбрионын 14,5 күнде, егеуқұйрық эмбрионын 15,5 күнде және шошқа эмбрионын 70 күнде өсіруге ниетті. 2017 жылы Хирамицу Накаучи бастаған бір топ ғалым тәжірибе барысында диабетке шалдыққан тышқан демдеді. Ол үшін егеуқұйрықтың эмбрион арқылы өсірілген ұйқы безі ауыстырылды. Science Alert ресурсы таратқан мәліметке сай, тәжірибе барысында белгілі бір органды өсіру көзделген. Егер жануар миының 30% адам миының құрылымына ұқсап кететін болса, тәжірибе тоқтатылады. Бұл Жапония үкіметінің негізгі талаптарының бірі. Ұлыбританияның Сьюри графтығындағы кафелердің бірінде робот қызмет етеді. Жоба авторлары оған елдің бұрынғы премьер-министрі Тереза Мейдің есімін беруді жақсы идея деп шешкен болу керек. Енді роботтың басынан тәжі түспейді. Терезаның жұмыста қандай екенін көрейік. Тереза Мейбот Копхэм қаласындағы The Tea Terrace деген жерде қызмет етеді. Робот келген адамға шай апарып береді. Тереза бір уақытта 15 үстелге қызмет көрсете алады. Тереза Мэйдің Brexit болса, Brexit болсын, батыл әрі тұрақты дегені бар. Сол сөз тіркесі жатталып қалды. Біз оны өзгертіп, таңғас болса, таңғас болсын, тойымды әрі құнарлы деп роботқа айтқызып қойдық. Тереза жүріп тұру үшін ғимараттың цифрлық моделі қажет. Және кофені төкпей апару үшін датчиктің төр түрі орнатылды. Әзірге тапсырыс қабылдамайды. Және әкелгенін үстелге қоя алмайды. Қонақтар қолтемірдің қолынан өздері алу керек. Мэйбот бұл 6-шы буындағы шынжыр табанды қолтемір. Қытайдың Suzhou Pangolin Robot Corporation Limited компаниясының өнімі. Қытайлықтар осындай түрлі салада қызмет ететін қолтемірлерді ұсынумен айналысып келеді. Өндірушінің сайтында роботтың артықшылықтары төмендегідей суреттеледі. Адамдар күніне 8 сағат жұмыс істейді делінген. Шаршайды, ауырып қалады, демалыс алуы мүмкін және оларға айлық төлеу керек. Ал робот күніне 12 сағат жұмыс істеуге дайын, және өзіне кеткен шығынды аз уақытта ақтап береді. Әзірге осы, бұл хабар 24 арнасынан берілген хай-тек бағдарламасы. Егер айтарыңыз болса, бізге хабарласуыңызды өтінеміз. Электронды пошта экранның төменгі жағында. Келесі көріскенше.